армысыздар жетісу арнасында қортынды жаңалықтар студияда аяуым сансызбаева әйгілі айгүл жұмашқызы бейбітшілік үшін жаңа жаһандық қозғалыс қажет бүгін мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлерінің жетінші съезінде осылай деді адамзатқа қауіпсіздіктің жаңа жүйесін құру үшін ынтымақтастық керек саясаткерлер дауласқан дін қайраткерлері олардың талпыныстарымен бір біріне жақындай түседі оған қарама қарсы әрекет етеді бүгін дін көшбасшыларының диалогы өтіп жатыр ол адамзат баласына қазіргі ахуалын, ахуалдан шығу жолын көрсете алады деді қазақстан президенті әлемдік және дәстүрлі діндер көш басшыларының сезі бүгінде жаһандық деңгейдегі өркениетаралық диалог алаңына айналды деді қасым жомарт тоқаев айта кету керек екі күнге созылатын съезге елу елден жүзден астам делегация оның ішінде ислам христиан буддизм ә, діндерінің өкілдері сондай ақ ә, саясаткерлер мен қоғам қайраткерлері халықаралық ұйым мүшелері келген қытай қазақстанның сенімді досы әрі серіктесі болып қала береді бүгін президент қасым жомарт тоқаевпен кездесуінде қытай халық республикасы төрағасы си цзиньпин осылай деп мәлімдеді си цзинпин қазақ қытай қарым қатынасының дамуын жоғары бағалап бүгінгі сапарының екі жақты байланыстары одан әрі ілгерілеуге тың серпін беретінін атап өтті оның айтуынша қытай өңірлік және халықаралық күн тәртібіндегі мәселелерге қатысты қазақстанның ұстанымдарын қолдайды кездесуде тараптар көлік логистика азық түлік өнеркәсібі ауыл шаруашылық салаларының мәселелері және трансшекаралық өзендер жайын талқылады келіссөздерден кейін екі мемлекеттік басшылары қазақстан республикасы мен қытай халық республикасы арасындағы дипломатиялық қатынастардың орнағанына 30 жыл толуына орай бірлескен мәлімдемеге қол қойды мемлекет басшысы қазақстан республикасы мен қытай халық республикасы арасындағы екіжақты саяси экономикалық және мәдени қатынастарды нығайтуға және дамытуға қосқан айрықша үлесі үшін қытай халық республикасы төрағасы си цзиньпинді еліміздің ең жоғары мемлекеттік наградасы алтын қыран орденімен наградтады жетісу облысының әкімі тұрғындарды жеке сұрақтарымен қабылдап көкейде жүрген мәселелерін тыңдады қабылдауға келген азаматтар әлеуметтік көмек сұрап тұрғын үй жер проблемасына қатысты сауалдар көтерді бейбіт исабаевтан үміт артып келгендер қатарында үшінші топтағы мүгедек ерлан шәліпбаев та бар қала тұрғыны баспана жайы алаңдатады созылмалы аурулары бар кембағал жан талай жылдан бері бас сауғалап жүр үй кезегінде бірінші екінші топтағы мүмкіндігі шектеулі негізінде 6251-ші болып тұр бүгін ертең келмес анық өңір башысынан қыс, қысан аман шығуға жәрдемдесіп пәтер ақысын төлеп беруді сұрады бейбіт исабаев тұрғындарды мұқият тыңдап жәрдемдесетінін жеткізді жалпы бұл күні өңір басшысы алдын ала жазылған оңға тарта жетісулықты қабылдады сала басшыларына тиісті тапсырмалар беріп шешілу жолдарын айқындады көмектесу керек қала адам еосы қыстан шыққанша шы, қолға жәрдемдесіп хабарласып айтыңыздар ақшасын мектептерді жаңарту жас ұрпақтың терең білім алу үшін басты алғышарттың бірі қаратал ауданындағы кемел тоқаев атындағы орта мектепте бұрын оқушы орны жетіспей келді сұранысқа сай биыл бас ғимаратына екі жүз орындық қосымша жапсаржай салынды бір жыл жүрген құрылыс бүгін аяқталып жаңа нысан қолданысқа берілді жаңа ғимарат жаңа оқу жылына тарту жапсар жай ескі мектептің керегесін кенітумен қынды. аумағы 2071 шаршы метр құрылысы кезек күттірмес қажеттіліктен туындады байырғы мектеп бөлмелеріне бала сыймайтын оқу бөлмелері жеткіліксіз болды ұжымның үлкен кішісі мәз сала басшысы да енді білім сапасы артуынан үмітті мектептің алпыс жылдық тарихы бар бұрын 640 жүз орынға шақталған мектеп болса бүгінде ол жерде 800 жүзден астам оқушы оқып енді мына мына жаңа ғимарат өте әсем барлық заманауи талаптарға сай жабдықталған ғимарат заман талабына сай пәндік алты сынып іске қосылды химия физика кабинеттері жабдықтаулы зертханалар бар мультимедиа мен технология бөлмелері де оқушылар ізденісін ілгеріте түсерлік мектепте бұрын жеке дара акт болмаған қосалқы ғимаратта акт залы да спорт залы да талапқа сай әрі кітапхана тағы отыз орынға ұлғайды біз мектеп оқушылары жаңа мектеп салынуын асыға күттік бүгін біз өте қуаныштымыз жалпы балалар жылы жылында жаңа мектеп ғимараты салынған нағыз білімнің ордасы болады деген үміттеміз және де жаңаша жабдықталған мектебіміздегі педагогтерімізден кәміл сенімді білім алатынымызға үміттенеміз балаларымыз үшін өте қуанышты себебі сапалы білім алу үшін өздерін дамыту үшін осындай бір керемет ғимарат бой көтерді осы ғимараттың ішінде балаларымыз ә, табысты да талантты бала болады дегенде біз сенімдіміз бұл мектепте ә, екі балам білім алады бұл мектептің негізгі ғимараты 8 жыл бұрын күрделі жөндеуден өткен енді жаңғырып жаңара түсті жалпы ауылдарды толыққанды білім ошақтарымен қамту өркениет талабы бұл үрдіс жетісу облысында жоспарлы аймақта 12 білім шаңырағы бойы көтеріп жатыр бұл бұйылдыққа ел егілігіне өткен екінші нысан әдемі Нұрлан қызы жасұлан шынкенже қаратал ауданы жетісу жетісу облысының прокуроры ақсу ауданына барды басты мақсат тұрғындардың қордаланған сұрақтарының түйінін тарқату аудан халқымен жүздесіп сауалдарына жауап берді жауаптыларға бірқатар тапсырмалар берді жиынға қатысқан ақсулықтардың қарасы қалың әрқайсысы шешімін таппай жүрген сауалдарын айтты дені жер қатынастары мәселелері жеке және лауазымды тұлғалардың іс әрекеттерімен келіспеушілік тұрғысындағы тақырыптарды қозғады мына жайлаудағы жерлерді конкурсқа шығарылмасын жергілікті әкімдерге тікелей өткізу керек себебі жылда қанша адам шығатынын ешкім білмейді сол себепті жергілікті әкімдер жайлауға баратын ә, мал бағатын адамдарды тікелей өздері орналастыру керек деген пікір айттым енді назарға аламын деп ескерту жасады ә, жақсы ниеттеміз дұрыс шешімін табады деген ойдамын мемлекет басшысы пайдаланылмай жатқан жайылым жерлерді қайтару туралы пәрмен берді осы бағытта ақсу ауданында 35 бес мың гектар пайдаланылмай жатқан 55 бес жер анықталды бүгінде бұл бағыттағы жұмыстар қарқынды жыл басынан мың гектардан астам 14 төрт жайылым жер учаскелері мемлекетке қайтарылған жиында мадияр бекенұлы халықтың талап тілектерін тыңдады екі мәселе оң шешімін тапты ә, келген арнайы топ осы ақсу ауданына қарасты ауылдық округтерге барып халықпен кездесу өткізеді ә, сол кездесу барысында нақты сол ауылда ә, орын алып отырған мәселелер ә, толығымен қарастырылатын болады ақсу ауданында жыл басынан қылмыс саны артқан былтырғы жылмен салыстырғанда он пайызға жоғары мадияр басшыбаев аудан прокурорына қаралған мәселелерді жіті назарға алып халықпен жиі кездесу өткізіп тұруды талап етті диана тұрлыбек ризат қыдырәлин жетісу телеарнасы ақсу ауданынан салық төлеушілердің назарына бірінші қазанға дейін былтырғы мүлік пен жердің салығын төлеу міндетті мемлекеттік кірістер комитеті тұрғындарға салықты уақытында төлеуді ескертеді мамандар заңнамаға өзгерсеңізген неске салат салады өткен жылы қаңтардан бастап жеке тұлғалар үшін жылжымайтын мүлік пен жердің салығы бірыңғай мүлік салығы болып бекітілген ал салық сомасын азаматтар кірістер комитетінің есалық ес азамат қосымшасынан қарай алады әрі сол жерде бірден төлем жасауға мүмкіндік бар айта кетсек жетісу облысында жүз алпыс бес мың жылжымайтын мүлік тіркелген жалпы жылда түсетін салық сомасы 110 миллион теңге өңірде үш мыңнан аса адам үште 2 миллион теңгеге берешегі бар Боршкерлердің дені талдықорған қаласының тұрғындары 2,5 жарым миллион теңге салықтар төленбеген көбісі біздің халық қалай бірінші хабарлама келсін сосын төлейміз дейді а хабарлама келді деген сөз ол сізге қарызың шыққан кезде хабарлама келеді қарыз шыққаннан кейін хабарлама келсе ол значит ә, пеня өседі деген сөз әр күн сайын сосын ә, қарыз көлемі бір мрп дан бір айлық есептік көрсеткіштен асатын болса ол ә, материалдың бәрі ә, жеке сот орындаушыға жолданады а жеке сот орындаушы өзінің жаңағы атқарған міндеті қызметі үшін 25 пайызға дейін үстінен ақша өндіріп алады сонымен қатар облыста бюджетке берешекті өндіру бойынша рейттік шаралар жүріп жатыр оған жеке сот орындарушылар мен әкімшілік полиция жұмылдырылды жетісу облысында 13986 жеке тұлға 457 миллион теңгеге берешекті өтелмеген бюджетке қарызыңыз болса көлігіңіз айыппұл тұрағына қоюға құқылы сондықтан мамандар берешекті уақытылы төлеуге кеңес береді бүгінгі таңда өндіру жұмыстары жүргізіліп жатыр бүткіл жетісу аумағында яғни жеке сот мен және сене әкімшілік полиция қызметкерлерімен бірлесіп рейдтік шаралар жүргізіліп жатыр жолда егер тоқтатқан кезде қарзыңыз болса олардан әбден штраф стоянкаға қоюға құқы бар okay. яғни сіз қарзыңыз болып сол машинамен келе жатсаңыз сізді ұстайды да көлігіңізді тәркілеуге әбден құқылы сол себептен ә, ондай ә, жағдайға жеткізбей төлеп тастауларын сұраймын камералдық кедендік тексеру дегеніміз не ол қалай жүргізіледі және не себепті бұл сұрақтарға жауапты кедендік бақылау басқармасының қызметкерлері бақ өкілдерімен кездесуінде айтты мамандар ақпарынша жыл басынан бері алматы мен жетісу облыстарында сексен тексеру жүргізілді бұл ретте бюджетке қосымша 35 миллиард теңге өндірілді анықталған заң бұзушылықтар бойынша хабарламалар берілді айта кету керек сыртқы экономикалық қызметтің барлық қатысушылары камералдық кедендік тексеруден өтпейді тек заңның бұзылуына күдік болған жағдайда ғана тексеріледі дені кедендік құнды төмендетіп көрсету немесе жалған тауарлардың ақпаратын беру брифингтегі өткізудің басты мақсаты кәсіпкерлерге кедендік заңнаманың негіздерін және кедендік тексерудің көшпелі тексеруден айырмашылығын жеткізу камеральные таможенные проверки проводятся камералдық кедендік тексеру жұмыстарының мақсаты шекарадан өту кезіндегі қиындықтардың алдын алу өзіміздің сыртқы экономика қызметінің қатысушыларының шекарада кідіріп қалмауы үшін жұмыс істейді бұл кеден органдарының ресурстарын оңтайландырады себебі жалпы тексеру кезінде кеден заңнамасын бұзу белгілері болуы мүмкін көпке топырақ шашпаймыз бірақ араларында құқық бұзған адамдар бар рим папасы франциск қазақстанға үш күндік сапармен келді елімізде COVID-19 жұқтырғандар саны артты кезек ел жаңалықтарында рим католик шіркеуінің басшысы азаматтық қоғам және дипломатиялық корпус өкілдер алдында сөз сөйледі өз сөзінде әлемге халықтар арасындағы өзара түсіністік пен диалықты алға жылжыта алатын көшбасшылар қажет екенін айтты френсиск хельсинки рухын жаңғыртуға көпжақтылықты нығайтуға жаңа ұрпаққа қамқорлық жасай отырып неғұрлым тұрақты және бейбіт әлем құруға ұмтылуға шақырды бұл барлығымен түсіністікті шыдамдылық және диалогты қажет етеді деді френсис денсаулық сақтау министрлігінің мәліметі бойынша елімізде COVID-19 инфекциясын жұқтырғандар саны күн санап артып келеді бүгін науқастардың тәуліктік өсімі 197 жағдайға жетті жалпы пандемия басталғаннан бері елде ковид инфекциясы тіркелгендер саны 1 миллион 391 жүз 932 -ке жетті. айының соңында атаңызға айналған дос мұқасан ансамблі туралы көркен фильм жарық көрмек фильм жарты ғасырға жуық тарихы бар ансамбілдің құрылу және қалыптасу хикаясын баяндайды бұл әртүрлі жастағы аудиторияны өзіне баурап алатын отбасылық кино музыка талант алғашқы махаббат сенім мен нағыз достыққа негізделген шынайы оқиға ел жаңалықтарын ғаламтор ақпараттар негізінде дайындаған серік базылханұлы жетісу телеарнасы натоның бірнеше мың әскері румыния жеріне орналастырылды оған себеп румынияда ауқымды әскери жаттығулар өткізіліп жатыр ал еуроймақтағы жылдық инфляция рекордты көрсеткішке жетті кезек жаһан жаңалықтарында румынияның орталығында француз және ғалант әскерлері ауқымды жоспарлы жаттығулар өткізуде соғыс ойындарының сценарийі бойынша солтүстіктен мен шекаралас аймақтан басып кіруі бар француздар мен ғаланттардың міндеті оны тойтару қазір румынияда ның бірнеше мың әскері орналасқан онда француз бөлімшелері тұрақты түрде орналасуда Оларда ротация аясында бельгиялықтар және поляктар лондонда мыңдаған британдықтар бүгін елизавета екінің денесін көруге кезекке тұрды ол үшін тұрғындар вестминстер сарайының алдына жиналды қала билігі патшайыммен қоштасқысы келетіндерге кезекке тұрып тәртіпті сақтауға шақырды лондон полициясы үшін бұл оқиға соңғы уақыттағы ең ауқымды және ең жауапты оқиға болмақ Евро аймақтағы жылдық инфляция тамыз айында 9,1 бүтін пайызды құрап тарихтағы ең жоғары көрсеткішке жетті мұндай мәліметтерді еуро-одақ статистикалық кеңсе ұсынады бұл Европалық орталық Банктың 2 пайыздық жоспарынан 4,5 бүтін оннан есе жоғары бұл жағдай бірінші кезекте энергия бағасының өсуіне байланысты дейді мамандар тамызда бұл саладағы инфляция 38 пайызды құрады пандемияға байланысты үзілген жеткізу тізбегі әлі толық қалпына келтірілмеген азық түлік тауарларының инфляциясы он пайыздан асты жаһан жаңалықтарын ғаламтор ақпараттары негізінде дайындаған серік базылханұлы жетісу телеарнасы жануарларды қорлағандар жазаланады ескелді ауданында иттер төбелесін ұйымдастырғандар жауапкершілікке тартылды жағдай бірнеше күн бұрын бақтыбай ауылы маңында болған бұған дейін қоғам белсенділері әлеуметтік желіде иттер төбелесінің видеосын жариялап наразылықтарын білдірген кадрда қоршалған аумақты анық байқауға болады алаңға иттер төбелесін көруге тұрғындар көптеп жиналған жалпы қазақстанда мұндай сайысқа тыйым салынған облыстық полиция департаменті өкілдері аталған фактіні растады тексеру жүргізіп кінәлілерді анықтаған айтуларынша төбелеске қатысқан жануарлардың жарақаттану фактілері анықталмаған ал ұйымдастырған 48 жастаға жастағы азамат әкімшілік құқық бұзушылық туралы заңның 407 ші бабы жануарларға қатыгездікпен қарау тармағы бойынша жазаға тартылыпты қазақстандық кәсіпқой боксшы геннадий головкин мексикандық бұлғар қолғап шебері сауль альвареспен апта соңында шаршаланға шығатын болды жекпе жек, -жек ақш лас вегас қаласының тимобайл арена спорт кешенінде өтеді қазір головкин мен альварес соңғы дайындықтарын өткізіп жатыр жекпе жек алдында әлемдегі ең табысты 10 боксшының тізімі жарияланды онда 6-шы сатыда тұр яғни мексикалық спортшы биылдың өзінде 180 миллион доллар тапқан ал геннадий головкин бұл рейтингке әлікпеді алдағы кездесуден қос боксшы кемі 80 миллион доллар көлемінде қаржылай сия қалмақ бұған қоса орта салмақтағы WBA, wbc WBO және ibf чемпиондық белбеулері сарапқа салынады айта кетейік қазақстандық және мексикалық боксшылар арасындағы бірінші жекпе жек, -жек тең нәтижемен аяқталса екіншісінде альварес жеңіске жеткен еді қазақстандық ережесі жекпе жек бәсекесінің үздігі Шафқат рахмонов Noize FC жергілікті промоушнның гран приіне арналған баспасөз конференциясында басты мақсатын айтты ол жанкерлеріне алғысын білдіріп өзі өнер көрсетін орта салмақта алдағы уақыттар чемпион атануды көздейтіндігін тілге тегетті. сонымен қатар ufc белбеуін жеңіп алып оны қазақстанға әкелу бар екендігін жариялады Журда ufc мақты деген бірі стивен Томсон шафқатпен шығудан бастарттан осыған байланысты рахмонов тағы да жарыстан тыс қалды айта кетейік қазақстандық ufc ұйымында төрт жекпе жек өткізіп барлығында қарсыластарын мерзімінен бұрын жеңді жарқын нұрланұлы жетсу ақпараттар қызметі бізге келіп түскен ақпараттар легі осы жағымды жаңалықтармен жүздескенше